Қарасатай атты сәйгүлікпен міне ағайындар міне. Төлеген Әділхан ағайындар, Авана дейтін атты сәйгүлікпен өнер көрсетеді ағайындар міне. Наурызбай Сұңғат міне, бес қасқа дейді міне ағайындар алдарыңызда міне. Хажи Ибрагим Алалау дейді ағайындар міне. Жантай Дәулет міне ағайындар. Ала Шапан дейді ағайындар міне. Төлепберген Берғанат 3G дейтін сәйгүлікпен көрсетеді ағайындар. Тілеубай Әлібек Ақ құйрық дейтін сәйгүлікпен өнер көрсетеді алдарыңызда ағайындар міне. Шұбаркөл командасы ағайындар осылай өнер көрсетеді ағайындар. Міне ағайындар міне көкпардың басталған сәті ағайындар міне. Ай аттеген ай аттеген ай міне. Ал әрекет жасаңыздар, Алла деген ар болмас, Алла жолы тар болмас, Алла деген пенделер ақыретте қор болмас деймін ағайындар міне. Жанбөбектің палуандар көтеріп кеткен сәті ағайындар міне. Ортаны текені ортаға алдырыңыздар ағайындар міне. Ортада ағайындар міне жекпе-жек. Бірінші нөмірде өнер көрсетеді міне ағайындар ортада жекпе-жек Мерген Байтур атты сәйгүлікпен өнер көрсетіп жатқан жайы бар ағайындар міне. Төлеген Әділхан міне аватарымен ағайындар міне. Мерген көтеріп тақымына міне қиқулап міне айдап бара жатқан сәт ағайындар қараңыздар міне. Салым деген ағайындар міне Жанбөбек ауылы алға шыққан сәт ағайындар. Бірінші нөмірдегі Мұсабек Мерген Байтур атты сәйгүлігіне салым қол жеткізді ағайындар міне. Жігіттер ортаға ашыңдар, жігіттер ортаға ашып жіберіңдер. Міне ағайындар көкпардың қызған сәті қараңыздаршы міне бір-бірімен жауып алған ағайындар міне текеге жақындатпай жатыр мына ағайындар міне. Жанбөбектің жігіттері міне қатты әрекет жасап жатыр ағайындар міне. Ал теке көтерілді ағайындар міне қиқулап демеп қойсаңыздар болады. 6-шы нөмірдегі Ерназар палуан шатаспасам ағайындар міне жеке дара барған сәті ағайындар қазір бірер минуттан кейін білетін боламыз міне төрешіге қарап тұр. Салым дейді ағайындар. 2-0 міне Жанбөбек палуандар алға қарай суырып шыққан сәт ағайындар міне. Палуандар әрекет жасаңыздар, әрекет түбі берекет дейді. Ал берекесін берсін ағайындар. Алла деген ар болмас, Алла жолы тар болмас, Алла деген пенделер ақыретте қор болмас дейді ағайындар міне. Алла деп әрекет жасаңыздар. Міне ағайындар терке шашылып жатыр. Қай палуанның қазір бағы жанатынын білетін боламыз ағайындар міне. Қайна, жайна, енді қашан палуандар міне әрекет жасаңыздар міне. Әрекет түбі берекет дейді ағайындар міне. Береке жеп береке бар жерде ынтымақ бар дейді. Ай, аттеген ай міне Жанбөбектің палуандары көтеріп кеткен сәт ағайындар міне. Қараңыздар міне қандай жұмыс істеп жатыр міне міне. Қараңыздаршы міне ұйымшылық деген осы ағайындар міне, ауызбіршілік деген осы міне. Жеке дара шыққан сәт ағайындар міне. Қайна, жайна міне ағайындар қараңыздаршы міне жан берісіп ал, жан берісіп алған жағы міне қараңыздар міне. Шұбаркөл командасы міне ағайындар қараңыздаршы өз мәресіне жеткізбей міне ағайындар міне. Бір-бірден ұстап қақпайлап жатқан сәт ағайындар міне кәні. Есеп емес дейді ағайындар міне. Есеп емес дейді ағайындар міне. Қараңыздар міне есеп емес дейді. Әттеген ай міне міне. Жеке барған сәт еді ағайындар міне. Сәтсіздік деген осы ағайындар міне. Текені ортаға алдырыңыздар, уақыт алып ұстамаңыздар. Міне ағайындар міне қараңыздаршы міне ойынның ережесі міне бәрі ат салысады ағайындар міне кімнің Ай, Жанбөбек балалары көтеріп кетті, Жанбөбектің палуандары көтеріп кетті ағайындар міне. Мерген ат ауыстырып атты ағайындар міне. Қараңыздар міне. Мергеннің жеке дара шыққан сәті қараңыздар ағайындар міне. Шұбаркөл командасы міне бір бақайынан ұстап ағайындар міне тартып бара жатқан сәті ағайындар міне міне. Әннің жақсысы термеде болса, көкпардың жақсысы керме дейді ағайындар міне. Қолдан қолға өтіп керме болып жатқан жайы бар ағайындар міне. Қараңыздаршы міне. Міне ағайындар, жеке дара бар ағайындар міне. Қазір бірер минуттан кейін білетін боламыз. Салым бар, жоқ, төрешіге қараймыз ағайындар. Салым міне ағайындар. 3-0. Жанбөбек ауыл, Жанбөбек командасы мына ағайындар алға шыққан сәті ағайындар міне. Мұсабек Мерген Байтур атты сәйгүлікпен салымға қол жеткен салымы мына ағайындар міне. Ал әрекет жасаңыздар міне палуандар серке шаншылып жерде жатыр. Мені кім көтереді екен деп. Хай, палуанның қазір алысы ал, асығы алысынан түсетін бірер минуттан кейін боламыз міне міне. Міне Шұбаркөлдің жігіттері де әрекет жасап жатқан сәт ағайындар міне. Шұбаркөлдіктер қайда, бір қиқулап бір демеп қойсаңыздар қайда командаға міне. Телевизорын қоздырып ағайындар. Қайна, жайна, шап енді палуан. Әрекет жаса, әрекет түбі берекет дейді, ал берекесін берсін палуандар. Ұмтыл, қайна, жайна міне ағайындар. Қараңыздаршы міне, серке жатыр ағайындар міне. Бір-бір мықты дайындалған команда көрініп тұр осы ойынға. Тыңғылықты дайындалып келген команда ағайындар міне қараңыздаршы. Бір-біріне дерс бермей мысалы. Міне қараңыздаршы міне, Шұбаркөлдің жігіттері қалай, Жанбөбектің жігіттері қалай міне әрекет жасап жатыр міне ағайындар. Серке әлі көтерілген жоқ ағайындар. Жігіттер тоқтатыңыздар, төреші ортаға алып барыңыздар, 2 минут өтіп кетті уже. Ортада жекпе-жек жігіттер міне. Ортаға алып барыңыздар ағайындар міне. 2 минут өтіп кетті ағайындар міне. 2 минутта серке көтерілмесе ортаға барып серке тасталады ағайындар міне. Я анаумен мойны сойғанмен Жігіттер ортаға алып 3-0 Жанбөбек командасы алда ағайындар міне. Қайна, жайна міне ағайындар міне қараңыздаршы міне аттың қараңыз қалай дайындалғаны көрініп тұр осы сәтте ағайындар міне. Жан қараңыздаршы міне текеге жансылы міне. Міне үстіндегі шабандозға міне жағдайын істеп міне ат ағайындар міне шыққан сәті ай әттеген ай түсіп қалды. Ал әрекет жасаңыздар міне. Палуандар естімей қалдым демеңіздер. 3,5 минуттарыңыз қалды. Әрекет жасаңыздар міне палуандар. Міне Жанбөбектің палуандары көтеріп жатқан жайы бар. Қараңыздаршы міне. А міне тартыс ағайындар қараңыздаршы міне. Қараңыздаршы міне. Жата тартыс деген осы ғой қараңыздар міне. Шұбаркөлдің палуаны жатып тұрып тартып жатыр ағайындар міне. Қараңыздаршы міне. Ай міне қараңыздаршы міне. Міне көкпардың қызған сәті ағайындар қараңыздар міне. Ай Жанбөбек палуандардың тақымында кетті ағайындар міне. Міне міне Шұбаркөлдің жігіттері жан беріп, жан беріп жан алысып жатқан жағдайы міне ағайындар қараңыз міне қалай қорғанып жатыр міне ағайындар міне. Жанбөбектің палуаны сыртқа айдап шығарып жатқан сәті ағайындар міне. Мұны бұл да бұл тактика деген бір осылай болады ағайындар міне. Ортада жекпе-жек ағайындар міне. Ортада мына қайтадан жекпе-жек ағайындар міне. Бұл да көкпардың бір айла тәсілі ағайындар міне. Көтерген команданы ауытқа айдап шығару деген осы ағайындар міне. 2 минут уақыттарыңыз қалды міне. Палуандар ертерек әрекет жасаңыздар палуандар. 3-0. Бірінші таймның бітуіне 2 минут қалды. Сарыөзен мен Соналы командалар дайындалып тұрсын ағайындар міне. А, міне қараңыздар, міне тартыс деген осы, міне, міне. А, міне Жанбөбек палуандардың тақымында кеткен сәт, ағайындар, қараңыздаршы, міне. Қиқулатып, аттарды шулатып, шауып жатқан жай, ағайындар, міне қараңыздаршы, міне. Бір-бірден сабаған, міне, Жанбөбектің жоқ қорғаушылары, міне, ағайындар. Астана, бала. Tamam. Есеп. Салым жоқ. Әттеген-ай, салым жоқ дейді, міне, ағайындар. Тәртіпке бағынған құл болмас дейді, ағайындар. Тәртіп бар жерде береке бар, береке бар жерде ынтымақ бар дейді, ағайындар, міне. Төрешіге қарайтын боламыз, ағайындар. Бір минут уақыттарыңыз қалды, бір минут. Текені ертерек ортаға әкеп тас. Міне, ағайындар, қараңыздаршы, міне, теке шаншылып жерде жатыр. Төреші, ойынды тоқтатыңыз. Бірінші тайм бітті. Төреші, ойынды тоқтатыңыз. At vur. Алдарыңызда өнер көрсетіп жатқан Жанбөбек командасына қарсылас шауып жатқан, мына, ағайындар, Шұбаркөлдің жігіттері, ағайындар, міне қараңыздар, міне. Міне әрекет жасап жатыр, міне қараңыздар, міне. Еңкей, палуан, еңкей, әрекетіңді жаса. Ай, міне қиқулап қойсаңыздар қайда, мына Шұбаркөлдің жігіттері көтеріп жатқан сәт, ағайындар, міне. Қиқу демеп қоймай емессіңдер, ағайындар, міне қараңыздар, міне көтерді, ағайындар, міне. Қолдан қолға ауысып жатқан сәт, ағайындар, міне қараңыздар, міне. Ортаға апарыңыздар, 2 минуттан өтіп кетті, 2 минут болды, ағайындар. Ортаға апарыңыздар, ортада жекпе жек, ағайындар, міне. Серке шаншылып 2 минут жатырды, мені кім көтереді екен деп. Енді ортаға апарып тастаңыздар, ағайындар, міне. Ортаға өнер көрсететін палуандарды білетін боламыз қазір, ағайындар, міне қараңыздар. Жаманбек командасы Мұсабек Мерген Бай тур атты сәйгүлікпен өнер көрсетіп, міне, ағайындар. Көтеріп кетті, ағайындар, міне, ортадан алып шықты, ағайындар, міне. Аут, ортаға апарып тастаңыздар, ағайындар. Мұсабек Мерген Байтур атты сәйгүлікпен өнер көрсетіп жатыр, ағайындар, міне. Шұбаркөлдің палуанын қазір білетін боламыз. Ай, әттеген ай, міне серке шықты, ағайындар. 12 нөмірдегі Тілеубай Әліпбек, мына, ағайындар, алдарыңызда өнер көрсеткен болатын жекпе жекте, ағайындар, міне қараңыздар, міне. Міне, ағайындар, қараңыздаршы, міне. Қорғаушылар қалай жұмыс істеп жатыр, ағайындар, міне. Жанбөбектің жігіттерін ортаға салып алып, ағайындар, міне қараңыздаршы, міне. А, міне Жанбөбектің жігіттері шықты алға суырылып, міне, ағайындар, қараңыздар, міне. Қиқулатып, ат ойлатып жүрген, мына қараңыздаршы, міне, аттың басы қандай қайым, міне, ағайындар. Қуандықтың тақымында кетті, ағайындар, мына білетін боламыз бірер минуттан кейін, мына ағайындар. Клиент алып қойдым деген. Клиенттің не іздеп кеттің? Айдабек. Міне, Шұбаркөлдің жігіттері, мұны атауладық, мына ағайындар, кетіп бара жатқан Хезболла демей қойсаңыздар болады, мына ағайындар. Жеке дара, мына ағайындар, қараңыздар, міне. Қайна, жайна, шап енді қашан, палуан. Келдің, келдің, палуан. Салым ба, қазір бірер болды, бірер минуттан кейін, ағайындар, міне. Салым жоқ. Ай, әттеген ай, салым жоқ, ағайындар, міне. Ай, әттеген ай, міне, сәт дәрістеп, ағайындар, міне, көкпар беріп жатқан жайы бар, ағайындар, міне. Ат шаптырып, көкпар беріп жатқан сәт, ағайындар, міне, қараңыздар, міне. Ортада жаппай, міне, міне, ағайындар, бәрі, міне, бүт команда, міне, командасымен әрекет жасап жатқан жағдай, міне, ағайындар, қараңыздаршы, міне. Шұбаркөлдің жігіттері әрекет жасап жатыр, міне, қараңыздар, міне. Жанбөбектің палуандар көтеріп кеткен сәт, ағайындар, қараңыздаршы, міне, суырылып жеке дара баратқан жағдайы, мына ағайындар, қараңыз, міне. Шұбаркөлдің жігіттері, мына ағайындар, қорғану сәтінде, ағайындар, мына қараңыздаршы, міне. Міне, көтерген сәт, ағайындар, қараңыздаршы, міне, Шұбаркөлдің жігіттері тақымына басып алып, ағайындар, міне, мәресін беттейтін сәтті күтіп отқан жағдай бар, ағайындар, міне. Командасталар, міне, ағайындар, жағдайын істеп, бір-бір жігіттен ұстап алған, қараңыздар, міне. Бұл да ойынның бір тактикасы, ағайындар, қараңыздаршы, міне. Өкшесін қадап, текесін басып, ағайындар, міне, қараңыздаршы, міне. Астындағы сәйлік аватар дейді, ағайындар, міне, қараңыздаршы, аватардың өнерін қараңыздар, міне, ағайындар. Ай, әттеген ай, ауытқа шығып кетті, ағайындар, міне. Ортада жекпе-жек, ағайындар, міне, қараңыздаршы, 12 нөмірдегі Тілеубай Әлібек өнер көрсетіп отыр, ағайындар, міне, алдарыңызда, міне, ағайындар. Жанбөбекте 5 нөмірдегі Ерназар, мына ағайындар, міне. Әрекет жаса. Міне, ағайындар, қараңыздаршы, міне. Бір-бір мақайдан басып алған қай палуанның алтысы қазір шығатын білеміз. Хейфолла демек қойыңыздар, ағайындар, міне. Көкпардың ең қызық сәті осы, ағайындар, міне, жекпе-жекте. Қай тақымның алты? Шұбаркөлдің жігіттері тақымдарын талмасын, ағайындар, міне, мәреден жұлып тастады. Ай, әттеген ай, сәтсіздік, ағайындар, міне, қараңыздаршы, міне. Бір мақайдан басып шыққан сәт еді, міне, ағайындар. Міне, 12 нөмірдегі палуан әрекет жасап отқан жайы бар, ағайындар, міне. Мына ағайындар, керме ағайындар, қараңыздаршы, міне қандай жұмыс жасап жатыр ағайындар, міне қараңыздаршы, міне аттардың міне дайындалған сәті ағайындар, міне. Ойынның бітуіне 5 минут уақыт қалды ағайындар, міне. Сарыөзен мен Соналы дайындалып тұрсын ағайындар, Сарыөзен мен Соналы. Мына ағайындар жеке тарап жатқан сәт ағайындар, міне қараңдар, міне келді ағайындар, міне салым бар жоқ бірер минуттан кейін білетін боламыз ағайындар, міне. Салым жоқ дейді әттеген ай, міне салым жоқ дейді ағайындар. Соналы мен Сарыөзен дайындалып тұрсын, Соналы мен Сарыөзен. Шапқылап арғымақ келеді айғайлап қаттырақ рухын жаңғырған доданы жандырған қазақтың тұлпары даланы шаңғырған. Сарыөзен мен Соналы дайындалып тұрсын ағайындар, міне. Мына ағайындар қараңыздар, міне жаппай мына ағайындар алдарыңызда өнер көрсетіп жатыр. Он төрт төрттен ұстап алған ағайындар, міне қараңыздаршы, міне әрекет жасап жатқан сияқты ағайындар, міне. Мына ағайындар мерген сыбырлып көтеріп кеткен сияқты. Ай, әттеген ай, түсіп қалды ағайындар, міне қараңыздаршы, міне. Ортадан алып шығып. Мына ағайындар қараңыздаршы, міне Шұбаркөлдің жігіттері қандай әрекет жасап жатыр ағайындар, қараңыздаршы, міне. Еңкей, қайна, жайна, шабен ағайындар, міне 5-ші нөмір. Мына ағайындар қараңыздаршы, қалай ауыстырып жіберді ағайындар, міне. Бұл да бір дайындық қой, қараңыздаршы, міне мергенге 5-ші нөмір көтерді, 1-ші нөмір мергенге ауыстырып жіберген. Мергеннің міне жеке дара шыққан сияқты ағайындар, міне. Жанбөпенің балуандары, жанкүйерлері қайда бір қиық болады демей қойсаңыздар болады осындай сәтте ағайындар, міне қараңыз, жеке дара барған сәт ағайындар. 2 минут уақыттарыңыз қалды, әрекет жасаңыздар балуандар, міне. Сарыөзен мен Соналы дайындалып тұрсын ағайындар. Естімей қалдым демеңіздер оны ағайындар. Ортаға қарай бара берсеңіздер болады, шарттыларыңыз тартып. 2 минуттан кейін сіздер шабасыздар ағайындар, екінші таймды. Есеп ағайындар, міне, есеп ағайындар, міне. Мұсабек Мерген, Байтур атты сайгүлімен ағайындар, міне, міне, бір шапалақ ұрып қойсаңыздар болады, мына ағайындар палуандар. Есеп 4-0 ағайындар, міне. Жанбөбектер алға шыққан сәт ағайындар, міне. Шапқым келеді ой, арғымақтардың талдырып белін, атқа қоныңдар ал жігіттерім, шабыңдар қане сәйгүліктерім ой, шап! Ағайындар, мына қараңыздар, Жанбөбектен шатаспасам бесеуі жүр ғой алаңда. Мына ағайындар бесеуі болып кеткен ағайындар, мына Қарамарға кеткен сияқты ағайындар, мына қараңыздар, міне. Төреші, уақыт, төреші, уақыт. Төреші, уақыт. Есеп 4-0. Жанбөбек, Жанбөбек командасы 4-0 берсеңіздер.